Жахандық экономиканы қалпына келтіру үшін шұғыл шаралар қабылдау қажет. Біріккен ұлттар ұйымының 75-ші сессиясында мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев осылай деген еді. Пандемия салдарынан әсіресе теңізге шығатын жолы жоқ дамушы елдер қатты зардап шеккені белгілі. Осы дамушы елдер тобының қазіргі төрағасы ретінде Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымының жол картасын қабылдауды ұсынып отыр. Мемлекет басшысы жоғары мінберден тағы бірнеше бастама көтерді. Солардың бірі биологиялық қауіпсіздік жөніндегі халықаралық агенттік құру. Бұл уақыт талабы, себебі жер жаһанды жайлаған пандемияға байланысты биологиялық бақылау мәселесі бұрынғыдан да өзекті бола түсті. Қазақстан президентінің сөзінше, халықаралық қауымдастық коронавирус пандемиясынан кейін денсаулық сақтау саласында туындаған дағдарысты еңсеру үшін бұдан да көп күш жұмсау керек. Әлемдік экономика туралы сөз қозғағанда, Тоқаев Біріккен ұлттар ұйымының делегаттарын келісілген шараларды шұғыл қолға алуға шақырды. Ең кедей елдердің қарыздарын төлеуін тоқтату жөніндегі шаралар түсіністікті төмендетуге ықпал ететінін атап өтіп, халықаралық қаржы мекемелері өз жұмыстарына инновациялық шешімдерді белсенді енгізу керек екенін айтты.